Қарасу ауданында жергілікті бизнесмендер ұстаздар мен дәрігерлерге арнап 9 үй салып жатыр. Одан бөлек демеушілер қаржыларына бірнеше мектеп жөнделіп, робототехника кабинеті мен тарихи өлкетану мұражайы ашылды. Қарасу ауданының әлеуметтік саласына бизнес бөлген қаржы 266 миллион теңгені құрды. Және бұл өңірдегі кәсіпкерлік белсенділіктің үздік көрсеткіштерінің бірі. Толығырақ тақырыпты әріптесім жалғастырады. Қарасу ауданында рухани жаңғыру аясында 5 ауқымды жоба іске асуда. Жұмсалған қаржы 226 миллион теңге. Бұл ақшаға Қарасу ауылында тарихи өлкетану музейін, жергілікті мектепте робототехника сыныбын ашылып, жас мамандарға арналған 2 қабатты ғимарат жөнделді. Білім нысандарын жөндеу жобасы бойынша 2 ірі нысан 7 миллион теңгеге жөнделді. Октябрь орта мектебінің ауласы асфальтталды. ТР шаруашылығы демеушілік жасап мектептің шатырына 3 миллион теңге бөлді. Бабер серіктестігі 26 миллион теңге бөлді, дейді Қарасу ауданының ішкі саясат бөлімінің басшысы Данияр Нұрпейісов. Ремонт кровли, крыши, внутренний ремонт. Проект составляет 3 миллиона теңге. У нас меценатом выступила Бабер Инвест, сельскохозяйственная. Общая сумма финансирования 226 миллионов тенге. Барлық жұмыстарды жергілікті кәсіпкерлер мен шаруа қожалықтарының басшылары қаржыландыруда. Ең ауқымды жобалардың бірі Қарасу ауылында білім және денсаулық сақтау қызметкерлері үшін 9 үйдің құрылысы. Бұған 72 миллион тенге жұмсалды. Үйлер әлі салынып жатыр. Аумағы 75 шаршы метрлік. Аудан басшысының сөзінше, 1 шаршы метрінің құны шамамен 110 мың тенге. Үйдің сапасы жақсы. Құрылыс бойынша Қостанай және Қарасу аудандары көш басында келеді. Ауданға 2 дәрігер мен еліміздің 6 облысынан жұмысшылар қоныстанады, дейді Архимед Мұхамбетов. Хорошо строите. Это очень хороший подход. Тем более сейчас, если сейчас Виктор Николаевич меня информировал, врачи, как раз не хватает у вас анестезиолог, да? Два врача. Привлекает, вы даете, да. И плюс еще приезжают рабочие силы из трудоизбыточных областей. Сейчас шести областей. Вместе с Шымкентом 6-й регион получается. Это очень хорошо. Қараша айында үйлер тапсырылады. Қыс басталмас бұрын жапсырлас аумақта баттандыру жұмыстары аяқталмақ. Таран ауданының ірі шаруа қожалықтарының бірі Майлин атындағы серіктестікте орып жиу науқаны мәресіне жетті. Өткен демалыс күндерінде механизаторлар соңғы бидай дәндерін жиып өтті. Биылғы жылы өнімділік жоғары болмағанымен дәннің балауызы жақсы. Сол себепті шаруашылықтағылар өнім жоғары сұранысқа ие болады деп үміттеніп отыр. Таран ауданының егістігінде біздің түсірім тобымыз болып қайтты. Таран ауданында Майлин серіктестігі егін ору науқанын тамыздың ортасында бастады. Синоптиктер жаңбыр болады дегесін, диқандар барлық егінді жинап алу үшін алқапқа жаппай техникаларын шығарды. Биыл механизаторларға 6,5 гектардан егін жинау қажет болды. Бұл міндетті бір айда орындап шықты. Ал өткен демалыста серіктестіктің комбайндары соңғы бидайды орды. Шаруашылық директоры тәжірибелі маман Владимир Бушкин биылғы көктемнің суық болған, жауын аз жауғандықтан өткен жылға қарағанда шымдылық төмен екенін айтады. Әдеттегі әр гектардан 13 центнердің орнына 9 центнер жинаған. Шыбындар егінге кері әсер етті. Шамамен әр гектардан 9 центнер жинаймыз деп болжалық, дейді Владимир Бушкин. Гесинская муха повлияла много на урожай, но мы подбиваем итог, считаем где-то 9-9,2 центнера с гектара мы в этом году возьмем. Шаруашылықта жиын-терімге 15 жоғары өнімділіктегі комбайн жұмылдырылды. Негізінде олар қазіргі заманға вектор және класс маркалары. Алқапқа бірнеше ескі Енисеев комбайндар да шықты. Василий Есленгер 10 жылдан бері механизатор боп еңбек етеді. Бір кездері Невадан бастап қазір жаңа жайлы класс комбайнына отырды. Василий алқапта жұмыс істеген уақытында үздік комбайн шатанып бірде бір науқанды жіберген жоқ. Сондықтан биылғы егінге кәсіби баға бере алады. Биыл ауа райы қолайсыз болғандықтан бидай көтерілген жоқ. Төмен деңгейде, дейді ол. Хорошая, так-то не сильно. Погоды не было, видать, не поднялась урожай. Майлин атындағы серіктестік биыл 25-ші. Егін ору науқанын артқа тастады. Сапасы әрқашан жақсы болды. Барлық астық 3-ші класта. Николай Перебойнс 30 жылдан механизатор. Норманы орындауда үнемі көш басында келеді. Соңғы жылдары ол алқапқа неміс комбайнымен шығып жүр. Техника тез жұмыс істейді. 4 айналым жасаймыз, тез жүрет. Биыл егін айтарлықтай бітік шыққан жоқ. Жаңа комбайнмен жылдамдық жоғары, дейді механизатор. Быстрее же все равно идет. Или каждый бункер высыпаешь на каждом кругу, а это 4 круга бункер. Ну, слабенький урожай. Скорость больше и быстрее уборка. Шаруашылық башысы, биылғы шыққан егін бітік болмағанмен, клейковинасы жақсы болғандықтан астық сұранысқа ие болады деген ниетте.
Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше, қош, сау болыңыздар.